Поэзия, шын жүректің қуанышы, қайғысы, жалған дүниеде ақ сөйлеген асқақ рухтың періштелер қаумалаған қасиетті нүктесі. Жан әлемінің уілі, алаулаған алтын жалыны. Поэзия, мәңгіліктің сазда үніне билеген сөз аруы, адамзаттың жан сусын қандырған таным көзімен тылсым тұнған ой кәусәрі, жан сусары. Поэзия көгінде жүрек сөзін өлеңмен аялаған, өмірдің нұры ақын қыздарымыздан асқан сыршыл да нәзік жандар жоқ шығар. Иә, өзіне тән әлемімен ешкімге ұқсамайтын асау арын, дара дарын, тума талант, биік сезімнің ақыны, қазақ сөз маржанының ақ шағаласы. Ақ сөйлеп, адал күлетіндермен, шындықты жақтап жүретіндермен, сыйластық сырын білетіндермен танысқым келеді менің. Жаманға жағынбайтындармен, жоқтыққа тарылмайтындармен, арманнан арылмайтындармен табысқым келеді менің. Жанары мөлдірегендермен, жүрегі елжірегендермен, үмітке сендіре білгендермен достасқым келеді менің. Мұң қайғы жеңбейтіндермен, өсекке сенбейтіндермен, наданға ермейтіндермен Бас қосқым келеді менің. Өлең деген асау өзендей алабұртқан көз жасындай мөлдір әлемнің өріне бағыт түзеген. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Құрмет ордені және халықаралық алаш сыйлығының иегері. Халқымен жүрегі үндес, жайықпен жаны егіз. Сөздің сұлуын, шынарын, ақ көңілдің серігі еткен лирик ақын Ақштап Бақтыгерееваның «Жайықтан ұшқан аққу жыр» атты шығармашылық кешіне қош келдіңіздер.
Еркежай айдынында жан дүниесіндегі тылсым сезімді бүкпесіз ашып, тұңғиығына үңілгендердің рухани әлемінен қосып, шындықты адамның көңіл күйіне бөлеп, нәзік жырдың шумақтары. Жүректі жарып шыққан ақынның сыры айтылар. Болса да нәзік гүл өңім, өсірдің еркек баладай, қыз деуде әке білемін, көңілің жүрді қаламай. Қалмадым елі қасыңнан, мен болдым қызың, ұлыңда. Үйірғып қойдың жасымнан, қамшыға асау құлыңға. Жатпадым ана қойнына, сен келмей тамақ ішпедім. Оралып тыста мойныңа, тізеңнен үйде түспедім. Жарқырап бір от көзіңде, ұсындың сусын бал қатып. Жол жүріп қайтқан кезіңде, алдыңнан шықтым шаңдатып. Тұлпарды жексең шанаға, делбесін қақтым елеңдеп. Сен жүрдің ертең балама келіншек алып берем деп. Мылтығың болды қос ауыз, мен оны қолға алмадым. Ақ қарда қалды жоса біз, сенмен аңға бармадым. Жинамай асық қалтаға, ендеше сенің өз тұлың бір күні